Сіздер біздің жазбаларымызға белсенді түрде пікір қалдырасыздар. Біз қуаныштымыз және жауап беруге дайынбыз. Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Эльмира Қамжанова есімді әлеуметтік желі қолданушысы қазіргі кезде қанша ПМВК жұмыс істейді деген сұрақ қалдырыпты. Эльмира, сұрағыңызға рахмет. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасында 460-тан астам арнайы білім беру ұйымы қызмет көрсетуде. Ол 44 арнайы балабақша, 99 арнайы мектеп, 208 түзеу кабинеттері, 92 ПМПК, 14 оңалту орталығы және 10 аутизм орталығы бар. Сонымен қатар, мектептердің ішінде 640-тан астам инклюзияны қолдау кабинеттерімен 1600-ден астам логопедиялық пункттері балаларға қызмет көрсетуде. Сонымен қатар, кезек әлі де бар. Әсіресе ПМПК-ға, түзеу кабинеттеріне, оңалту орталықтарына. Сондықтан, біз заңды түрде ПМПК-ны ашу нормативін төмендеттік және мүмкіндігі шектеулі балаларды қолдау үшін мемлекеттік тапсырыс енгіздік. Заңнамалық өзгерістер шеңберінде бір ПМПК ашу үшін жаңа норматив бекітілді. Бұдан бұрын ПМПК-лар 60 мың бала халқына ашылатын болған. Ендігісі бір ПМПК 50 мың бала халқына ашылатын болады. Бұл бізге тағы да 34 ПМПК-ны ашуға мүмкіндік береді. 23-ші жылы 15 ПМПК, 24-ші 14 ПМПК және 25-ші жылы 5 ПМПК ашылуы жоспарланды. Сондай-ақ, соңғы 3 жылда жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жүргізілген жұмыс нәтижесінде ПМПК саны едәуір артты. 2019 жылы 71 ПМПК болса, қазіргі уақытта ПМПК желісі 92-ге жетті. Бұл өте маңызды көрсеткіш.